Ассалаумағалейкум, достар! Сіздерге бүгін мен, Ернар, қазір жаңа видео түсіріп жатырмын. Достар, мен сіздерге бүгін тағы да Бравл Старстан видео түсіремін. Бүгінгі Бравл Старста бүгін мен одиночный режимде, өздеріңіз көргендеріңіздей, превьюдан көргендеріңіздей, видеоның атынан көргендеріңіздей, бүгін мен тағы да челлендж орындаймын. Челлендждің мақсаты: мен адамдарға вообще атпай, топ 1 алуға бола ма, соны көретін боламын. Ал енді, достар, мен өз ойыныма кеттім. Так, короче, достар, бізге адамдарға вообще атуға болмайды, ал бірақ былай сундуктарды атып, лутать етіп алуға болады. Енді, достар, біреу келіп қазір өлтіріп кетсе, жақсы. Сосын үстінен басайық. Сундук жүр. Твой маяк подарил мне Бог. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Ой, алдым, алдым. Ух, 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 Я ух. не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам. Ой, что тұрайын, отырайын, сундук алып, енді атылмауға тырысып жатырмын. Егер қазір адамдарға атып қойсам, менің челленджім аяқталды. Осы уақыттарда енді күте тұрайын кішкене, аз адам қалып, столкновение қалған. Өйткені ана жаққа барсам, мен қазір уже өліп қалуым мүмкін. В 6 утра Ал одан өліп қалсам, менің челленджім аяқталып қалады, сол үшін. Горят воспоминания Бия жүр, бия жүр, бия өлді мені. о тебе. У камина в 6 Кусты. утра разбитая душа и все твои Йо, достар, уже мен қорқа бастадым, өйткені зона пустота. Кішіреуде. Атыңыз, пожалуйста. Атыңыз, пожалуйста, пожалуйста. Там өтініш сұраймын, атыңыз. Так, достар, қашып кетуім керек. Зона қысуда мені, короче. Ухо, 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 ухо. Стоп, пайдаланып қашып кеттім. Нет, бия жүр, ана жақта бия жүр. Отыру керек. Охо, бия өлді, достар, бия өлді. Мә, анау мені, достар, қысып тастады. Еме, жаман қысты, достар, анау мені. Йо, достар, менде вообще шанс болмады, өйткені анада зона болды, еще мені зона қысып тастап, менде банка аз болып қалды. Сол үшін мен ұтылып қалдым. Енді, достар, сіздерге осы видео ұнаса, лайк басып, подписаться етіп кетіңіздер. Достар, егер осы видеода 10 10 или 15 лайк жиналса, мен сіздерге тағы да бір четкий бір челлендж түсіретін боламын, достар. Так что давайте лайк басып, подписаться етіп кетейік, достар. Одан кейін менің арнам 50 подписчикке аз қалды. Давайте подписаться деген қызыл кнопканы басамыз. Одан кейін мен 50 подписчиктерге, подписчикке сіздерге бір зат ұйымдастырып, лайк басып, подписаться етейік. Ал енді, достар, сіздермен бірге болған мен, Елнар Казах. Пока, пока, чао.